Рамазан жақсылық айы. Осы уақыт аралығында әрбір мұсылман жан көмек қолын созып, жақсылықты жарысуға тырысады. Қостанай қалалық мешіті де белсенділік танытып, Рамазан қоржынатты акциясы тұсында 60-тан астам отбасыға көмек көрсеткен. Және мұндай игі іс 29 күн бойы жалғасты дейді Жайлаубай ата мешітінің бас имамы. Ораза айында жасалған қайырымдылық 10-нан 700 есеге дейін еселенеді деседі. Сол үшін де мешіт жамағаты және жанашыр жандар қасиетті айдың басталысымен қайырымдылықпен айналысып, қол үшін созуға кіріскен. 29 күн ішінде облыс бойынша 6 миллионнан астам қаржы жиналып, 439 отбасыға көмек көрсетілген. Қасиетті 12 айдың султаны Рамазан Шарифте Қостанай қалалық Жайлаубай ата мешітінің жамағаты және де жанашыр азаматшалардың демеуімен Рамазан ай басталғалы Қостанай облысы бойынша осы қалалық мешіт 439 отбасыға 6 миллион 500 мыңның көлемде қаржылай азық-түліктен көмек жасады. Ал осы қасиетті айдың соңғы күнінде мешіт қоржынына 710 588 теңге 4-5 күн аралығында жиналып, гуманитарлық көмек 60 отбасыға көрсетілген. Айта кету қажет, тек қала бойынша ғана емес, облыстың Амангелді, Жангелді, Сарыкөл аудандары мен Рудный қаласы және Заречный ауылының тұрғындарына берілді. Бұл көмектердің бәрі ең бірінші біз мынау әкімшіліктегі әлеуметтік бөлімдерден осындай көмек жәрдем беретін бөлімдерден тізімін аламыз. Одан кейін сол тізім бойынша бергеннен кейін мына естіп кейбір кісілер де өздері де өтініш білдірген болатын. Қолымыздан келгенше, мүмкіндігіміз жеткенше сол кісілердің әрқайсысының жаңағы уәждерін қанағат еттіруге тырыстық. Бұл әлеуметтік көмек тізім бойынша жиналған. Ең басты назарға күнделікті тұтынылатын заттар алынды. Мұндай игі іс дәстүрлі түрде өз жалғасын таба бермек. Әлия Құлтанова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.